Елде бидай мен ұн экспортына шектеу қойылады. Бұл туралы ауыл шаруашылығы министрлігінің департамент директоры Назгүл Хатепова айтты. Әлемдегі бидай нарығының 20%-ын алып отырған Ресей мен Украина. Дәп қазір астық экспорттап жатқан жоқ. Сондықтан сұраныс артып, тиісінше бидай қымбаттап барады. Ал біз астық экспорттайтын жетекші 10 мемлекеттің қатарындамыз. Сондықтан қалыптасқан жағдай ішкі нарыққа әсер етпей қоймайды. Ақпан-наурызда бидай экспорты өткен жылмен салыстырғанда 20-30%-ке ұлғайған. Сондықтан шектеу енгізілмек. Басты мақсат астықты сыртқа шамадан тыс жібермеу. Ұн тартушылардың өзінің ұсынысы ғой, немесе мүлдем экспортты жауып тастандыр, немесе экспорттық жаңағыда баж салығын енгізіндер деп. Ал бұл жағында да біз фермерлардың да жаңағы мүдделерін қорғауымыз керек. Себебі біз бір нәрсені түсінуіміз керек. Егер қазір бір шаруаларға көктемгі дала жұмыстарын уақытылы жүргізуге мүмкіндік бермесек, көмектеспесек, онда бізде күзде өнімнің аз болатыны және алқаптардың азаюына әкеліп соғуы мүмкін. Сондықтан да біз қазір квота шарасын ұсындық. Екі тарапта бұл ұсынысты қолдады толығымен. Қазіргі кезде көлемдерді де біз әрине осы бизнес өкілдерімен ақылдаса отырып анықтадық. 1 миллион тонна бидайға 300 мың тонна ұнға деген. Осы аталған шара алдағы уақытта ішкі нарықтағы жағдайдың тұрақталуына әкеледі.